Ata ananın razılığı birinci orunda duradı. Dinde karanızda da, din sonday, toluk dinde. Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de "El-yevme ekmeltu lekum dinakum ve etmemtu aleykum ni'meti ve radiytu lekum l-islamâ dîne." Bugün sizlere dinimde toluktadım. Nimetimde toluk tamam dedim. Yani sizler için İslam dinin din deyip razı oldum dedi. Min din bu kamilde. Karanış. Köpçülük yerde baykayımız. Köpçülük adamlar atanasını umutup koyadı. Kazık kanda dana kalıgı. Ata anan jındı bolsa paylap bak dedi. Ökünüş göre kide baykayımız. Sav atanalarda kartlar üyüne yapar yatkan jandartı kide baykayımız. Bırak kazık kartlar üyüne alıp barğan jok. Kazak, akıl esi dürüst bolmağın ata-anasın, jında ata-anasın baylap onun kizmetin jasadı. Bol degen nersene ata-anan kandı halde bolsun, jağday kandı, jağday da bolsun, onun kizmetin jasa osağa mindetti. Onu jında bolıp kalıp köşege şağaruğa, tastauğa senin haqın jok. Bol tärbiye ne alıp geldi bizim ata-babalarımızga? Osı İslam dini alıp geldi. Ütken dinimizden en birinci mindet ata-ananın kizmeti. Ата-ананың қызметі, ата-ананың разылығы. Кейде дүние біткен уақытта, жасымыз ұлғайған уақытта өкінішке орай ата-аналарымызға ақыл айтатын боламыз. Ой, сіздер бұрынғы адамсыздар, қазір заман бөлек, жағдай бөлек қазір. Баяғы заман жоқ қой деп, кейде ақыл айтып даналық танытамыз. Бірақ шындығына келген уақытта құрметті жамағат, ата-анаға ақыл айтуға болмай. Zaman özgürgenmen tau tastar jer eşten özgürgen joq. Adamların arasında özgürsler bar şığar. Biraq bayağı jol, bayağı su, bayağı tau. Adamlar özgürgen bolu mümkün. Biraq bilek burunqular bizdin älde qaydane dana. Sol üçin atanağa eş qaşanda aqıldılıq qandığa bolmaydı. Eger de sen şinmen dana bolıp baratsan da ата-ананың алдында даналығыңды көрсетуге хақың жоқ. Оған ақыл айт. Кейде жерігіп сөйлейтіндер болады. Мама, папа, қойсаңшы болды ғой. Кейде отырасың, кейде ана жиындарда отырып қаласың ғой. Кейбір әжелеріміз, неме аталарымыз шыны керек кейде көп сөйлейді. Сөйлейді. Әрине, олар кінәлауға болмайды. Сонда балдар тұрады да, молдаға қоя берсеңші, бұлар жасы үлкейіп қалсын деп қойған дейді. Құрметті ағайын, біз де қартаймаймыз ба? Bizim de jasımız 60, 70, 80, 90'a kelmeyi mi? Mümkün jağdayımız odan da ağır, müşkül halde bolu, abden mümkün koy. Sol üçin eş qaşanda ata-ananı kem sanama körek, danalık tanıtpa körek. Mine bizim Hanefi mazhabının quruvchisi, negizin qalaushisi İmam Abu Hanife rahimahullahu ta'ala ülken qalım bolgan. Zamanında adamlar jan-jaqtan kelip budan bilim suraytın bolgan, ilim üyrenetin bolgan, fatva, mesele suraytın bolgan da. Tıpta İmam Malik rahimahullah ta'ala aytadı. Abu Hanife eğer buna dualdı aldın dese oğan delil geldiret dedi. Buradan birinci çıkartın derse Abu Hanife delilsiz söylemegen. Kaz bükünün şükürü köp degen cikittir rüğü Hanefi mazhabın delil yok dedi. So İmam Dalil Hicr Medine'nin tabiqinlerin şagirti bulgan İmam Malik aytıp atadı. Dualdı aldın dese oğan delil geldiret dedi. Al endi İmam Eş-Şafii rahimahullah ta'ala Mekke, Medine, Kufa'nın bilimini algan. Айтады. Адамдар дейді, фиқ ілімінде Абу Ханифаға балашаға дейді, қараңызда. Адамдар фиқ ілімінде Абу Ханифаға балашаға дейді. Ибн Абдилбар Алла разы болсын айтады. Малики мазхабының ғалымы. Адамдар фиқ ілімінде ұйықтап жатыр еді. Тіпті Абу Ханифаға олардың барлығын неғылды, оятты дейді, қараңыздар. Сон дана, сондай ғалым. Алла субхана ва тағала сондай ол кісіге неғылды, нығметін беріп қойған жанда. Міне сол кісінің анасы бар еді. Анасы Allah rahmına bölüsün. Bir mesele, bir surak tuğundasa Abu Hanife'den soramaydı eken de. Pelinci degen yerde bir ustaz var, meni soğan alıp bar. Menin surağım bar dep ne qıladı eken. Janağı şeyh qabara eken. Abu Hanife Allah razı bolsun. La mim hiç qanday söz qaytarmasdan qarağızlar da. Atın atarbasın jegip janağı ğalımğa alıp barıp ne qıladı eken anasının xizmetinde boladı eken de. Adamlar aytadı da керісінде жаңағы анасы баратын адамның өзі Абу Ханифадан сабақ алады дейді. Абу Ханифаның алдында дәрежесі төмен білім жағынан. Алайда анасының жүрегін ауыртып алмау үшін не қылатын еді? Анасының қызметінде жүретін да.
Кейде біз ақылдылық танытамыз ғой. Соны айтып жатырмын. Ақылдылық керек, ақылдылық керек емес. Қызмет жасау керек. Ата-ана қызмет жасау керек. Олардың көңілін қуанту керек. Олардың жүрегіне қуаныш сыйлау керек. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде келеді. Алла субхана ва тағалаға ең жақсы адам деді. Мұсылман адамның жүрегіне қуаныш сыйлайтын адам деді. Біліңіздер, сол қуанышты сыйлауға ең лайықты жандар бұл ата-ана. Ата-ана қуаныш сыйлауға лайықты ең ұлы жандар. Басқа адамдарға да қуаныш сыйлау керек, бірақ бірінші орында ата-ана тұру керек. Кейде байқаймыз, бала-шағамызбен қыдырамыз, кафеге барамыз, пикниктерді көкке шығамыз, бір ата-анамыз үйде қалып кетеді. Кейде әдем-әдем киімдер алып береміз, ата-анамыз қалып кетеді. Бірақ қараңыздар, ата-ана сонда да ренжімейді екен де, бала мені тастап кетті. Бала маған киім әпермей қойды, бала шағасын ойлап кетті, мына әйелін ойлап кетті деп айтпайды екен де. Бар мақсатыне осы бала шағам бақытты болса, осы келінмен бірге бақытты ғұмыр кешіп, осы бала шаға немере шөмеренің қызығын көрсе деп не қылады екен, армандайды екен де, тілейді екен, ешқашан да не қылмайды екен, бәсекеге тұрмайды екен де. Алайда құрметті ағайын, ата-ана сондай, өйткені Алла субханаһу ва тағала ата-анаға перзент үшін сондай мейір махаббат беріп қойғанда. Ал біз не соның мейір махаббатын қадірін білуіміз керек. Ол не? Ол қызмет ағайындар. Ата-ана қызмет жасау керек. Әкешің аяқ қолын ұқала. Ауырын жеңіл де. Қызметін жаса. Әкешім, анашым қандай қызмет бар? Есік алда мүмкін аударатын жер бар шығар. Шабатын егін бар шығар. Көтеретін жүк бар шығар. Мүмкін үйдің азғана бір жасайтын құрылыстары бар шығар. Барлық уақыттан, барлық уақыттан олардың қызметінде болу керек. Бұл перзенттің міндеті. Перзенттің ата-анасының міндеті тірлік күнінде қызметін жасау. Оған ақыл айту емес.